Жан, қарашы, қандай әдемі, иә? Әдемі екен. Керемет екен. Бағасы қанша? 835 мың теңге тұрады. О, жақсы екен. Жан, осыны алсақ бар ғой, иә, еш өкінбейсің. Иә? Алайықшы, қандай әдемі. Мамама ұнайды деп ойлайсың ба? А? Мамаға? Иә. Жоқ, мамаға болмайды. Жақсы, жүзік таңдап берші мамама. Көптен бері бір сыйлық жасағым келіп жүреді. Мамаға ма? Бағасы қанша? 25 мың теңге тұрады. А, Тым арзан емес па? Мәселе бағасында емес қой. Мамаға шын көңілмен берсең болды ғой. Әдемі екен, бағасына қарайды дейсің болсын. Бір қорапшаға орап берсеңіз. Жаным, мына сыйлық саған. Бұл жүзік негізі саған арнап алғам. 25 мың теңгенің жүзігін маған әкеп тұрсың ба? Иә. Мамаға деп едің ғой. Сен де мамасың. Сондықтан біреуге сыйлық алар кезде өзіңе алатындай етіп таңда. Біреуге не істесең, алдыңа сол келер деген.